Сәлем, оқырман! Нұртас пен Аруна күтпеген жерден таныстық бастаған еді. Әдемі жұп болатын секілді. Қалай, сіздерге осындай жұп ұнай ма? Және бір осындай ерекше пікір бар. Нұртас екеуі көптен бері кездесіп жүр. Кеше Нұртас YouTube чатында кездесуді ұсынғанға дейін олар кездесіп жүргендерін жазды. Оларды бірге көрген адамдар бар екен дейді. Ол қалай, қайсысы шын ба, өтірік пе? Және де көп тілектерде көп қосылғандарына мәз болған көрермен де бар. Екі жасы 2020 жылы қосылып, Алла тек бақыт сыйласын. Нұртас, Аруна да, екеуі де өте ақылды жастар ғой. Махаббаттары мәңгі болсын. Вай, прям жарасады, жігіт спокойный, қыз шустрая. Осындай парочкалар ұнайды маған. Энергиясы ұрып тұрады да. Нұртасты қимаймын мына қызға, Аруна. Екеуі мүлдем жараспайды. Нұртасқа бойы ұзындау, ақ жарқын, мінезі жайдарлы қыз керек. Нұртас, Әсемжанды қалай ұмытып кеттің? Ол қандай ашық жарқын, ақ көңіл қыз еді. Денсаулығы болмай жүр ау. Әйтпесе Нұртастың жанынан табылуы еді. Аруна Нұртасқа лайық емес. Мінезі нашар, саған лайық емес, Нұртас. Үйленсең, өкінетін боласың ау. Сіз қалай ойлайсыз?